이야, 너가 미모. 이 전화기에 들어서 아무튼 사랑이 들리는 줄 알아. 무슨 기계 어떨? 괜찮은 척 하는 거야. 하늘아, 솔직히 аға жаңағы өшіп өшіп қалды. Жарайды, қоя бер, қой ана. Енді осы сақтан кетеміз. Өшсе өше берсін. Сендерден болды ғой деймін. Жаңағы сұрақ дегенде қорытындылап жүрсен. Иә, жаңағы сұрақтан ғой, ол кешіріміз кетті. Мен менен ба деп, иә. Бізде аға регламент примерно бір 7-8 минуттан. Мына жерде әлі сұрақтар өте көп, сондықтан да тезірек көшуіміз керек. Жарайды, ол сұрақтың бәріне бүгін жауап беруге тырыспай ақ қояйықшы. Ол құдайдың күні көп қой, эфирге шығып тағы айта бересің, ана сұрақ жалғастырайық деп. Біз мынаны бітірейік. Сонымен айтайын дегенім, жаңағы өмірге құлшынысым қалмады, мен осында қысында отырмын деген адамдардың бәрі өзінің ішіндегі, өзінің көкірегіндегі жағы қайғы қасіретіне жабысып алып, соны зерттей берген тоқтату керек болды, бітті. Егер анаған кіретін болсаң, қазір тартып әкетіп қалады адамды. Сондықтан бұны жаңағыдай трансценденция деп айтатын себебі сол ғой. Self transcendence деп айтады ғой. Өзіңді трансценденциялау, яғни өзіңнен сыртқа шығу деген сөз. Не үшін айтып отыр сол терминді? Қайта қайта логотерапия, self-transcendence неге айта береді сол? Яғни сыртта тұрған, сенің үйіңдегі жеке басыңда түсіп тұрған проблемадан миллион есе маңызды қоғамда ағартушылық деген проблема тұр. Қоғамдағы надандықпен күресу деген адамдық борыш тұр. Сен мына self-detachment деп неге айтады? Self-detachment деген өзіңнен бөлініп кету деген сөз. Өзіңді бөлесің былай, проблемаңды нерге қоясың да, ана жерде қазақ мектебіндегі балдар мына кітаптардан бейтаныс болып қалды, оқи алмай қалды, мен соларға барып таныстырайын, білдірейін деп ана сырттағы проблемамен күрес дейді. Ол мынандай иллюзияға түспеу керек бұл жерде кім арай. Менің проблемам жүрегімдегі жазылып болсын, менің жүрегімді ауыртып тұрған психикамдағы шатасулар толық жойып жіберіңдер, мен толық жүрегім тыныш тапсын, одан кейін барып күресемін деме. Далбаса әңгіме ол, бітпейді. Дәл қазір осы отырған отырыста менің де жүрегімді өртейтін, менің де миымды шағатын миллион проблема тұр қазір. Мына семьямның ішінде менің мазамды алатын миллион проблема бар. Мен оны не істеймін? Self-detachment жасаймын. Өзімнен өзім шығамын. Сөйтем дағы үйдегі проблемаларын қараймын. Аха, мынаны қиямет қайымға дейін мен шешіп біте алмаймын. Мынау тым көп. Мен бұларды бір шетке ысырайын. Тұра тұрсын, шешілсе шешілер, шешілмесе қояр. Мен мына ағартушылық деген отбасы хрестоматиясындағы жазылып жатқан кітаптардың идеясына негізгі уақытын салайын деймін, дағын салам. Ана проблема мұнда тұра тұрады. Есесіне мына шаруа біткен кезде мыналар өзі автомат түрде шешіледі, дағына сенің көңіліңе бір тыныштық орнайды. Сол сияқты қазір сен де енді былай басың бос, жап жас қыз болғаннан кейін бір проблемасы жоқ адам болса бүйтіп енді ойнақтап отырсың ғой.
Ертең уақыты күні келеді, сен де орамал тағасың, бір үйдің босағасын аттайсың, балалы шағалы боласың. Сол кезде қызықтың көкөзі басталады әлі. Көрдің, сол кезде саған да осы заттар керек. Сондықтан бәріне айтамыз, мен жердегі отырған адамдардың бәріне. Проблемам шешілсін, сосын қоғамды ағарту, қоғамға жарық сыйлау деген миссиямен мен де айналсам демей ақ қой. Дәл қазір айналсасың, дәл қазір осы халінде айналсасың. Жұралатын, тұралатын болсаң болды бітті. Көрдің, сондықтан тағы да қайталап айтамыз. Сенің жеке басыңа түсіп тұрған проблемадан миллион есе маңызды сырттағы адамдық борыш, қоғамды ағарту деген проблема тұр. Надандықпен күресу, надандықпен текетіресу деген. Сол майданға шығасың. Сол майданға шықпасаң болды бітті. Біздегі жағы осында құлшынысынан айырылған бизнесмен жігіттердің бәрінің түбіне осы жетті. Мен бір Алматының шетінен бір 20 сотық жер алып алам, өлтіріп үй соғамын, әйеліме бір мәшіне, өзіме бір мәшіне, балдарымды садикке алып барып ақ көлесін шофер жалдай, бұлай өмір сүрем деген маған кезінде солар. Мені мазақтаған, мені күлген, не жүрісі мынау сенкі, анау мынау. Енді олардың бәрін төзуге шыдауға тура келді. Бірақ сол жерге барып, сол өздері армандаған рахат, кайф өмірді бәрібір сүре алмады. Бәрібір жұмыстан проблема шығады, семьядан проблема шығады, ақшадан проблема шығады, ұрланады, ол соңына түседі, ол соттасады, ырың-жырың құр босқа өмір кетті. Ал енді қоғамды ағартуға, қазақ балаларының көкірегіне білімнің жарығын салуға, қазақ қоғамының алға қарай ілгерлеуіне, рухани дамуына, мәдени гүлденуіне иненің жасуындай үлес қостың ба қолыңда ақша тұрғанда деп сұрақ қойшы соларға. Ләм мим деп ауызға шалмайды. Ал сенің әйел балашағыңның Дубайға барып қыдырғаның, сенің Турцияға барып демалғаның, сенің Шри-Ланкаға барғаның ол қоғамға вообще қажет жоқ. Не үшін? Себебі сенің биологиялық деңгейдегі басыңнан кешкен кайф мына жаққа келіп қоғамға тарамайды, ол мән болып. Түсінгенсіз ки? Все, болды, осымен жабамын. Жақсы аға, рахмет. Енді мынадан көп нәрсе түюге болады. Енді біздің келесі сұрағымыз, мынандай бір кісі бір сұрақ қойыпты. Так, жасым 26-да дейді. Жасым 26-да, стройкада істейм. Әке шешем үйлен деп айтады дейді. Ал менің оқығым келет, қанша уақыт босқа кетіпті, сіздерді тыңдап, жалпы осы логотерапиямен таныстым. Енді әке-шешем, енді сұрақ дейді, әке-шешемді тыңдап, үйленген дұрыс па, әлде әрғарай оқыған дұрыс па деп бір кісі қойыпты. Бұл жерде... Жаңа бір жауап. Иә, дұрыс па, дұрыс емес па деген сұрақ дұрыс емес. Бәрібір шешімді ол қабылдайды, мен қабылдамаймын, бұл оның өмірі. Бұл жерде ситуацияны біз білмейміз. Ол бала мен танымай, мен көрген жоқым. Оның әке-шешесін бағатын басқа адам жоқ болуы мүмкін. Ол бір үйдің жалғыз баласы болуы мүмкін. Ондай жағдайда, конечно, егер ол әке-шешесі қартайып, шаруасы бітіп, далаға шыға алмай отырса, үйленіп соны бағу деген ол өмірдің мәніне айналады. Әке-шешемді бағу деген. Бірақ енді мамандығы жоқ бала сәтімен үйленіп, сосын қара жұмыспен ол семьяны ұстап тұра ала ма деген сұрақ тұра не жерде. Сондықтан мына оқу жағы бәрібір дұрыс сұрақ болып тұрады. Енді оқу деген жарыместі бүтін қылады, бүтінді дана қылады деген. Оқыған жігіт оқтаулы мылтық деген сөз. Сондықтан енді оқу жағымызды ұстаңқырап тұрамыз. Егер оның үйінде әке-шешем әлі жас, өздері далаға кіріп шығып, өзінің тамағын істеп тұра алады. Әлі 5-6 жыл бұлар маған қарауға менің күтіміме мұқтаж емес. Мен оқиын десем, олар шыдай алады дейтін болса, оқыған қалай да болса, оқыған жақсы. Енді менің өзімнің мысалымда өттім, мен мысалға туған ағамның біреуі 25 жасында оқуға түсіп, мен енді көндірдім оны оқуға. Ол 30-ында бітірді, ол қазір Алматының үлкен бір университетінде кафедра меңгерушісі, доктор наук болды, мысалы, шәрседен құрға алған жоқ, жасы 50-ге келгенде ол 5-6 баласы бар. Ал менің бір ағам, туған ағам, ол рекорд жасады, ол 31 жасында түсіп, 36 жасында очный бітірді, есесіне қазір
қоғамға өте пайдалы жұмыспен айналысты. Мына тауда анда-мында қалып кеткен жараланған адамдарды, өлген адамдарды мындай вертолетпен жүріп жинайтын сондай адам болды. Әйтпесе ол ауылда, ол ауылда дымда бітірмей жүрген тұғын. Сондықтан 31-де түсіп, 5 жыл оқып тағыны 36-сында бітірді. Қазір бала-шағасы бәрі өте күшті оқыған, жақсы әйелде, жеңгенде өте ырза. Сондықтан енді ең соңғы мен өз көзіммен көргенім бұл мына Инстаграмның жұлдызы болып жүрген логотерапияны оқып жүрген Амангелді Тастанов деген жігіт бар. Мына Меркінің жігіті. Сол жігіт 27 жасында үйленіп, 28 жасында очный оқыды. Сол 4 жыл ма оқып, 32 жасында ма бітіріп, логотерапияның 1 жыл 10 курсын алды Юлианадан. Қазір бір мектепте қазақтың балдарын осы логотерапия бойынша өте жақсы оқытып жатыр кәдімгі дипломмен. Оның да қазір әке-шешесі де ырза, қайын жұрты да ырза, келіншегі жүдесе ырза. Ол енді бұрынғы ақша табам деп тапса жаңа кафелін жапсырып жүре берер еді әр жерде. Ол сол риске барды. Енді оның әке-шешесі қатты қартайған жоқ еді, сол 60-тың ар жақ бер жағында еді, 61-62-де еді. Сондықтан оның оқып бітіріп әкешесі пенсияға шығам дегенше бұл маманға айналып кетті дағын аяққа тұрып алды. Сондықтан егер ең құрғанда бір мектепті бір әжептер оқыған бір базасы болатын болса, өзі қызыққан нәрсені арқалап кете алатын болса, жалпы еркек адамның оқығаны бір жағынан қыз баланың бағын ашады ғой. Егер ол кеттік. Енді менде мындай сұрақ болып тұр. Неге әйел адамға қарағанда ер адам тез жеңіледі? Мысалға, сәл бір басына бір проблема туатын болса, арақ ішіп, бала шағасын тастап, басқа біреуге кетіп, болмаса бір ана құмар ойындар ойнап, сөйтіп кетеді. Не себепті әйел адамға қарағанда ер адам тез жеңіледі екен деген? Бұл жерде маған келісейік. Бұны логотерапия бұған жауап берді. Мен бұны миллион рет айттым эфирде. Мен айта-айта енді жұрттың құлағы жауыр болып кетті, бірақ білмеймін. Сендер бір сұрақты қайтып қоя бересіңдер. Мен эфирге шығуға ұялатын жағдайға жеттім. Мына тыңдап отырған адам 600 адам айтатын шығар, мына бишараның айтатын әңгімесі қамапсы, баяғы әңгімесін тағы алып кетті деп. Енді тыңдашы сен, ертең бұл жаңағы өгіздің басына туған күн бұзауға да түседі деген сияқты. Ертең былай үйлі баранды болып атсаң, сен де көресің осыны. Яғни еркек адам, сенің болашақ жарың, азаматың, сен үшін өмір сүрмейді, сразу айтып қояйын. Ол сенен де маңызды, өте ұлы бір мұрат үшін өмір сүреді. Егер сен, міні, алысқа бармай-ақ, шықпаймыз осы жерден. Екеуміздің арамызда мысалды ала берейік, сол жетеп түсіндіруге. Егер сен жігітіңе, болашақ ер азаматыңа, мен ғана сүйесің, менен басқаны сүймейсің деп ана қыса бастасаң, сенің де ерің сынып 35-тен кейін. Ол да жүнжіп, ішіп, сосын жас 40-қа тақағанда нағыз махаббатыңды енді жолықтырдың деп, сенің жасың 40-қа тақағанда ол 25 жасар әйелге секіріп кетсе, мен баше таңғалмаймын. Не үшін? Себебі болмыс бойынша, онтология бойынша, ер адамдың психологиясы бойынша жаратылған кезінде, қисса бойынша, яғни дін бойынша, классика бойынша алып кесеңде, ер адам бұрын жаратылаттағыны Алла Тағаланың алдында бірінші үлкен міндет сол арқалап тұр ана жерде. Жүрек көзін ашу, жерге келгеннен кейін Құдайға деген махаббатын жоғалтпай, әйелін қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, аман есен алып кету деген. Енді бұны логотерапия не деп айтады? Men live for something, women live for somebody дейді. Яғни ер азамат бір ұлы мұрат үшін өмір сүреді. Ал арай ұлы мұрат арқалаған ақжүрек азамат үшін өмір сүреді. Ертең сенің де азаматың егер үлкен мақсат мұратты арқалап алып тау көтерген толағай сияқты надандықпен шайқасып жататын біреу болса, сен оны жасы жүзге келсе де жақсы көріп тұра бересің. Сенің араң суымайды. Ал егер жас кезіңде сол бетіңнің ажарын пайдаланып алып,
Мен ғана үйге қайт, үйге қайт, жола жолдастарыңа көмектеспе, маңы дәдәді дей беретін болсаң, онда ана жағата трансценденция жасайтын, сырттағы бір игілікті іске, Алла тағаланыңа, оның тұсына жасып қойған, ғайыпта тұрған мәнді игеруіне мүмкіндік бермей жолын жаба беретін болсаң, онда ол закрытая система дейтін, тұйық система, өзінің ішінде тұншыраттағыны дефицит смысла дейді. Яғни мәннің дефициті басталаттағыны ол на кислород жетпей, на ковидтің кезінде көрмейсің, на пневмониямен ауырғанда оттегі жетпей, қырылдап сырылдап өліп қалама. Дәл сол сияқты 40-қа келген жігітің мынау мәнді мағыналының, мәннің сәулесінің жетіспеуіне демаламай кәдімде өліп қалады. Сондықтан осы бастан жағы 30 апыңа жылтыңдап, жағы әртүрлі жағыдай I love you деген сияқты стикер жіберіп жүрген жігіттерге айтасың. Айналайын, жағыдай ер азаматтың ішіне аттасындай шер қатады деген. Ер жігіттің көкірегі жүкті болмаса, әйелі әуле тумайды деген. Яғни ер азаматтың көкірегі жүкті болу керек. Немен? Мына қоғамды қайтсек ағартамыз? Айналамыздағы елді, жұртты ізгілікке қалай шақырамыз, не істесек әдеп деген ғылымды бұларға тарата аламыз деген жүктілікте тұру керек. Енді осындай көкірегі жүкті болған адам айтайын ба саған? Нақты өмірден. Иә. Бейсен Құранбек. Бейсен Құранбек бар ма? Сол міне көкірегі жүкті болған ер азамат деп соны айтады. Міне ер азаматтың ішіне атпасынай шер қатады деген. Вот міне сен Бейсен Құранбекпен сөйлессең, оның есіл дерті ауруы сол болды өлгенше. Мына қазақтың жігіттері күйреп болып баратыр, қазақтың жігіттері әлсіреп баратыр. Мен қайрақ деген фонд ашам, қайрай мен әлі бұларды, өзім үлгі боламын, ол үшін өзім тәрбиелеймін деп, ол сол үшін спортпен айналысты, өзін тәрбиеледі, қаншама кітап оқыды, айтуға оңайда бәріне өзі жүгірді, енді оның істемегені жоқ. Енді ол бейсенді бұндай ерліктерін танимын деген адам сәл шыдасын, бейсеннің өмір жайында кітап шығады скоро. Сол кезде олар біледі. Сондықтан бейсен мейлі іссапарға ол айлап кете берсін, мейлі ол іссапарды айлап жүре берсін, бәрібір оның әйелімен арасындағы ыстық махаббатқа ешқандай кір түспейді. Себебі анау сонда ұлы мұрат арқалап көкірегі жүкті болған азамат жұмыс істеп отқан кезінде әйелі оны жақсы көріп тұрады. Міне нағыз азамат, міне ел үшін жүр деп. Көрдің ғой, әйтпесе енді елуге келген адамдарда романтика бола ма ол заманда? Бұл заман ол уақытта суып кетеді ғой адамдар. Біздің замандағылар не елу нәрсен 32-33-ке суып кетеді адамдар, ажырасып кетеді. Сондықтан бір шетінен енді бағанағы саясатқа да мен соғып өтем. Қазақстанда жалпы қазақ тілді ер азаматтардың үлкен мұрат арқалауына, елдік істермен шұғылдануына, аса маңызды идеяларды арқалап сондай бір рухани күрес майдан ашуына ішкі саясатта мүмкіндік бермейді. Бәрін байлап тастай береді. Соның кесірінен олар өздерінің мынандай күрескерлік қабілеттерін аша алмайды, көрсете алмайды. Бұл ішкі саясатқа қатысты. Енді бәрін ішкі саясатқа жауып қойып тағы да отыра алмайсың. Енді екі кінәлі екі инстанция және бар. Біреуі ата-ана, баласын тәрбиелеген кезде біреуде шаруаң болмасын, біреуге берме, біреумен бөліспе, тек өзің жетілдір, мен сен үшін деп істеп жатырмын деп баласын анандай жағы тұйық системаға өздері тығып жібереді. Екіншісі ақылы таяздау, тәрбие көрмеген, онша емес отбасынан шыққан, көбінен беті жылтырақ сұлу қыздар кінәлі, күйеуге тигеннен кейін күйеулерін тұсап тастайды кәдімгідей. Яғни жора жолдастары бір қиындыққа ұшырап соныған көмек қолын созу үшін ол жүгіретін кезінде аяғына оратылатындар, мойнына оратылатындар әйелдері. Араласпа, бір бәле шығып кетеді, нең бар, тиші отыр, жұмыста өзің жақсы өсіп келе жатсың, онымен суретке түспе, ол қазір сондай қиындықтың учетында тұр ол деген сияқты нәрселерменен өзінің күйеуінің аяғын бәрін байлап тастайды. Оған ақымақ әйелдер. Соның кесірінен ана жаңа айттым ғой, дефицит смысла деп. Ана еркегіне 40-тан асқаннан кейін мәннің жаңағыдай дефициті басылаттағына, сосын жаңағы кислород жетпей қалған ковидпен ауырған пациент сияқты ол тұншығып сол жерден құлайды, сынады. Бітті. Жақсы, рахмет аға, біраз ойланып түсіңіз ғой. Хорошо, онда возможность берейін кейін болашақта. Енді
Так, негізі біраз сұрақтардың бәрін жинақтап, сол жаңа жеке келген сұрақтардың бәрін қарастырдым. Негіз көпісі осы салт-дәстүрге де байланысты сұрақтар қойыпты да. Мысалы, бір кісі айтады, мен оңтүстіктің тумасымын дейді. Біз жақта жалпы сыпыртқыны жоғары қойып қояды дейді. Егер де жоғары қоятын болса, өлім шақырып тұрады дейді. Ал солтүстікте керісінше дейді. Егер сыпыртқыны тұрғыз қоятын болса, ол бақытта келеді деп сенеді. Жалпы осындай сияқты бір салт-дәстүрлер мысалға жаңағы шашқа қатысты да бар. Кезінде шаштаны ата-әжелеріміз жинап-жинап қойған, ал қазір барасында шаштаразға шашымыз қырқан кезде әйтеуір бір сыпырып-сыпырып оны лақтыра салады дейді. Вот осындай бір салт-дәстүрлердің бір жалпы осындай сияқты сұрақтар өте көп екен. Жалпы осы енді сұрақ салт-дәстүрді біз қазір қаншалықты оны берік сақтай аламыз, және де осы салт-дәстүрлерді жалпы ырым-тыйымдарды ұстаса не болады, және ұстамаса не болады? Енді біріншіден мұлайған келесейік. Бұл өзі салт дәстүрдегі ырым тыйым дегендердің бәрі мына адамның көңіліне кие деген ұғымды жүктеу үшін шыққан басында. Яғни оны кез келген қарапайым адам жасай алмайды. Оны мынандай тылсыммен тілдесуге қабілетті, көкірек көзі ашылған, жанды түнде ұйықтамай бір құлшылық ғибадат қылып отыратын адамдар ғана алаттағыны ана тәңірлік әлемнен ұстап алған бір кие сезімін осы айналасындағы объектілерге жүктейді оны өздері. Енді бұл жерде енді сыпырғыны былай қойды, былай қойды деген енді ол бір діннің догмасы емес та, ол бір қатып алып, сыпырғының положениесін өзгертіп жіберетін болсақ, үйімізге бір бәле жауайын деп тұр деген гәбәң ме енді ол жерде? Ол енді негізінен енді сол сыпырғыны жатқызып қой, ана тіп тұратын болса жаңағы шаңы тарайды анау мынау дегеннен шыққан ғой енді. Енді дәл сол енді өлім шақырып тұрады анау мынау дегендердің көбісі надандықтан да туып кете берген шығар деп ойлаймын. Енді оны біздің заманда енді ол сыпырғыны қолданатын өзі ауылда ғана қалды ау деймін. Өзі тіпті егер сен біздің Шымкенттің ана уран шығатын бақуатты тұратын ана Созақ ауданына барып көрсең, сен Шолақ қорған жаққа, ол жақта кедей қазақ жоқ, олардың бәрі бір бір шаң сорғыш ұстайды, өте қымбатын ұстайды. Сондықтан олар қазіргі ұрпақтары тіпті сыпырғын ұмытып та қалды ау деп ойлаймын енді даланы сыпырмаса. Сондықтан енді шаң лас затты сыпыратын заттың енді аулақта жататын енді ол бәріне түсінікті әңгіме, үйдің ішінде сыпырғы тұрмайтын болып қалды ғой қазір. Енді ал ана шашқа қатысты әңгіменің шығатын себебі ол мына субъект объектное отношение деген болады. Яғни адамның денесіменен мына оның денесіменен сол денені қолданып тұрған оның жаңағы рухани болмысының арасындағы байланыс бар ма жоқ па, екеуі бірлесіп істей ма жоқ әлде екеуі екі бөлек істей ма деген философияда сұрақ шыққан сондай. Яғни бір тарапы тұрады дағыны, мысалға пифагорлар айтады, платондар айтады, мына дене деген бәле болды, мына түрме мынау ана адамның рухын шарықтауына мүмкіндік бермейді. Біресе қарны ашады, біресе тамақ ішемін дейді, біресе ұйықтайын дейді, біресе ойын сауық дейді, сөйтіп әбден шаршатып бітті. Мына рухымыз қалыптау үшін бұл денені езіп мыжғылап бұлар аскетизмін өтіріп тастау керек дейтін бір тарап шығады. Ал бір тарап шығады, жоқ олай істеуге болмайды, менің рухым менің денемдегі әрбір түгіммен бірлесе қимылдайды, менің жан дүнием қуанғанда, ойланғанда, мына сыртпен әсерлескен кезде оған мен тырнағым да кірпігім де қасым да әрбір тал шашым қатысады деп айтады. Бір қызығы, бұл ескіде айтып келе жатыр ғой, енді осыны 19-шы ғасырдың екінші жартысында кім Ницше де айтқан, мен өзім ойланған кезде бүкіл дене мүшелеріммен, тұла бойыммен ойланамын деп. Енді бұған қатысты жаңағыдай қазіргілерді айтады. Яғни адам болмыс, енді being in the world деген болады. Being in the world деген арайды арай қылып тұрған рухани мөлдіреген болмыс осы дүниенің ішіне түскен кезінде дүниемен қалай әсерлеседі, дүниені қалай таниды, осы дүниенің ішінде тұрған кезде ол ориентацияны, бағыт бағдарын қалай алады деген кезде бүкіл дене мүшелерінің сезген сезімімен алады. Барлық осы дүниенің ішінде болып жатқан оқиғаларды дене мүшелерімен сезіп тұрады. Сондықтан ол дене мүшелеріне құрмет көрсету керек деп айтады. Мысалға қорыққан кезінде миым зырқ ете қалды деп айту, болмаса қорыққан кезінде зәрем зәр түбіне кетті деп айту, енді ауылдағы балдар оның дөрекі формасында қолдана береді, енді артым қылпылдап кетті деп айтады. Яғни көрдің ба,
Иә, өзінің бойындағы жүріп жатқан психологиялық процестерді, сезімдерді дене мүшелері арқылы береді. Яғни менің бүкіл дене мүшелерім осыған қатысып жатыр деген сөз. Енді осыдан келіп, олай болатын болса, біз былай қылайық. Енді бұған мұның бәрі жаңағы айтып отырған шашқа қатыстырым тиымдар бізге ислам діні арқылы келіп тұр ғой негізінен, иә? Ислам дінінен келген кезінде бұлар осы жағын қолданады. Яғни біз барлық дене мүшемізге құрмет көрсетуіміз керек. Біз бұл бізбен бірге жасасып отқандықтан енді арабша оны уджуд дейді, қазақша болмыс дейміз, ағылшынша being болады. Енді арай бір өзі ма, жоқ әлде ол көп па деген сұрақ шығады. Жоқ дейді, арай Құдайдың алдына барып мінәжат еткен кезде, егер сен мысал үшін айтайық, сен намаз оқитын болсаң дейік, мінәжатқа құлшылыққа келіп тұрған кезінде арай жалғыз өзі келіп тұра ма, жоқ әлде Құдайдың оған нәсіп қылған бүкіл қару жарағымен бірге келіп тұра ма деген сұрақ. Ибн Араби айтады, бір өзі бармайды, ол қару жарағымен барады жерге. Яғни оның қасы, кірпігі, қолы, тырнағы бәрі құлшылыққа қатысады деп айтады. Енді оған не дәлел айтасың десе, Құранда тұр ғой дейді, ертең қияметте мен адамның баласын денелерінің бәрін жа уджудтарды бөлек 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 болмыстарды ажыратамын, сөйтемін мынаны тергеймін, мынау қожайындарың сендерге дүниеде дұрыс қарады ма деп. Сол кезде ойбайлайды, қолың айтады оңбаған бұл мені ұрлыққа салды, аяғың айтады бұл оңбаған мені мініп алды дағыны ана жеңіл жүрісті әйелдерге алып барды, асқазан айтады бұл оңбаған маған адал тамақ берудің орнына арақпен тұншықтырды, өкпе айтады мен тек оттегі жұтамын деп жаратылып едім әу баста, никотинмен тұншықтырып көресіні көрсетті маған деп. Сол кезде сендер мына дене мүшелерінің алдында жауап бересіңдер әлі деп. Көрдің ба, бұл енді Құран аятымен бекітілгеннен кейін оған адамдар қарсы шыға алмайды. Көрдің? Енді онда мен ба, иә, денемде өсіп отқан әрбір түкке шашқа мен құрмет көрсетуім керек, мен бұны қалай осылай тастамаймын деген әңгіме содан шыққан. Содан тырнағын алады, шашын алады, бұлар енді износ списаниеге кетті. Бірақ мен бұны жаңағыдай кім көрінгеннің алып таптап ойнап кетуіне мүмкіндік бермеймін, бұл маған адал қызмет етті, сондықтан бұл жын жыбырдың ас ауқатын айналмасын дейді тағыны. Сондай түсінікпенен, діни түсінікпен апарып жерді қазып көміп тастайды. Енді бұған біздің замандағы адамдар сенбейді, модерн білім алған рационалистер айтады, қойшы оны дейді, оны қайсы бірін ұстап отырады, қай тырнақты қаяқтан іздеп жүресің дейді, лақтыра береді көрінген жерге. Ал енді ескілікті ұстанған адамдарды көрдім, осы 97-96 жасқа келіп қайтыс болған мен ұзынағашта. Сол қария айтып отыр маған, мына салт дәстүр сөйлейді деген кітап жазған кезінде бізге көмектесті, сол айтып жатыр, мен қазір мына жастардың бойындағы түсініксіз әртүрлі психикалық ауытқуға байланысты, психикалық ауытқитын аурулардың көбісі осы дене мүшелеріне құрмет көрсетпеуден деп ойлаймын өзім дейді. Мен дейді кемпіріміз екеуміздің 80 жыл болды, 75 жыл болды жасасып отқанымызға дейді, әлі бір тал шашымызды, бір түйір тырнағымызды қалай осылай тастаған жоқпыз. Мен бәрін жинап теріп үйдің алдына апарамын да талдың түбіне жаңағыдай қазып көміп тастаймын дейді. Енді бұны әлі де ұстайтын адамдар барса, мен келіншегімде шашын тараған кезінде жаңағыдай шаш тараққа жиналған шашын бәрін жинап алады дағыны, түйіп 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 біраз жағдайға жеткен кезінде оны ауылға, даже осы мен қазір шетелде оқып жатырмын ба, мен елге барған кезде маған көміп тастады, беріп жібереді, мен сол екі ортада шаш тасып жүремін кейде. Енді соны егер мен осы маған бір заманда бұл тырнақ, бір заманда бұл шаш маған қызмет етті, сондықтан бұлар менің адал қызметімде болғандықтан мен де бұларды енді дұрыстап құрметтеп жерлейін деп соған құрмет көрсеткендіктен де менің психикама ауру бәле жұқпайды деп сенеді адамдар. Бұл сенім мәселесі, иә сенеді, иә сенбейді мысалы. Ал енді современный шаштараз деген енді менде проблема, енді оны сен білмейсің да. Мысалға менің шашым мысалға ежик, мен мынандай шашымды алады тықырлап, мысалы енді мен барып ол жерде үйіліп жатқан шаштаразға барып едім, ананың ішінде менің шашым кетті, мен алып көмуім керек еді, ананы айырып берші мен деп айта алмаймын ғой. Мысалға мен үйімде ала алмаймын ғой ол шашымды. Сондықтан біздің қолдан келетін нәрсе тек тырнаққа ие боламыз, енді соған құрмет көрсетемін. Енді мен тырнағыңызды сақтайсыз ба өзіңіз? Иә, мен көп тастаймын. Сондықтан енді шашым ренжіп отырған болуы мүмкін,
қазір сәке тырнақта шашта біз бәріміз сенің ажарыңды ашып қыстыңын басыңды жылтып қызметіңді қылып жатырмыз, не үшін мені шаштаразға көрінген жерге тастап кетесің, тырнақты көмесін, сен бұның әділетсіздік деп ертең ақиретте менің үстімнен арыз беруі мүмкін. Не істеймін? Кеттік ары қарай. Енді келесі сұрақ. Бізге көп сайт айтады, балам 6 жаста, балам 5 жаста, 4 жаста, қандай кітап оқытсам болады, неден бастасам болады деген сияқты. Осы жалпы бала тәрбиесіне қатысты не айтасыз, өзіңіздің тәжірибеңізбен бөліссеңіз, өзіңіздің жеті балаңыз бар деп естідім, соны қалай тәрбиелеп, қазір жалпы өзіңіздің тәжірибеңізбен бөліссеңіз, қандай тәрбие беріп жатырсыз? Енді арай, бірден келісіп алайық. Менің бала тәрбиелеудегі үлгім бәріне стандарт бола алмайды. Себебі мен идеальный бала тәрбиелеп отырған сондай үлгілі отбасы емеспін. Және өзімнің отбасындағы өсіп отқан бала шағаның алып отқан тәрбиесін міне осындай болу керек деп ұсынуға менің моральный правам жоқ. Енді жеті балаң болғаннан кейін амал жоқ, күресесің, ұрсасың, ұстасасың, олар бетімен жібермеуге тырысасың, бұлардың тағдырына кері әсер етпесін, ертең бір бақытсыз болмасын деп бар өнерің саласың. Енді қазір енді сондықтан ең дұрысы жақсы бала тәрбиелеп шығарған педагогтар болса солардан сұрау керек. Ал маған жай ғана тәжірибе бөлісіп, әй сен не істеп жатсың, әй сенде майдан қалай жүріп жатыр десе, мен пақырдың қолынан келетін бір ақ нәрсе бар. Мен ескілерден үлгі алдым. Әсіресе Бауыржан Момышұлының ұшқан ұясында әдемі жазылған. Кішкентай кезімізде әжем маған мынандай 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 қиссалар айтатын еді деп 5 па 6 ма қиссаны тізіп тастаған, сол жерде бірнеше кесек кесек қылып келтірген, жазған ол тіпті. Одан бөлек те қаншама адамдардың кішкентай кезіндегі естелігін оқыдық, бәрін де айтады. Кішкентай кезімізде бізге осындай қисса оқып беретін деп. Енді одан бөлек ана Италияның атақты Умберто деген атын тұқалын, Умберто деген ақыны бар, осы бетінде қайтыс болды осы 5-6 жылда ма, соның немересіне жазған хатын Шынар Әбділда деген келіншек қазақшаға аударған. Соның ішінде сол немересіне айтады, енді сен басқа заманның адамысың, мен басқа заманның адамымын, енді мен саған отырып алып андай жаман нәрсе көрме, үйтпе, бүйтпе деп ақыл айта алмаймын. Айтқанда да ол саған бәрі әсер етпейді, сендердің заманыңда планшет бар, уже смартфон шықты, а мен ескінің адамымын. Бірақ бір нәрсені айта аламын мен саған дейді, егер сен соны бұлшықпай орындасаң, сен сөзсіз бақытты өмір сүресің деп. Ол не деген кезде, Құдай үшін дейді, күніге бір шумақ болсын поэзиядан, өлеңнен, жырдан жаттап отыршы деп айтты. Сондықтан бұл жерде егер мен егер қазір жақсы болып қайтадан бір өмірден тәжірибе жинайтын мүмкіндік берсе, егер вообще балаңа әдеп ғылымын үйретуге өте көп күш салу керек, және мен солай істемегенін өкінемін. Бұдан да қаттырақ беруім керек еді деп ойлаймын. Себебі түптің түбінде кім әдепті, сол осы өмірде жеңеді, сол осы өмірде ұтады, сол әдемі өледі қартайғанда, және өте абыройлы болады. Бәрібір әдеп деген ғылымға жететін ғылым жоқ. Онымен IT-ің да ұстаса алмайды, оныменен жағы саясатшың да тіресе алмайды, оныменен мына кино пиноға түсіп ана блогер блогер болып жүрген звездовать етіп жүргендерің де онымен бақталастыра алмайды. Әдеп деген ғылым бәрін талқандайды. Әттең мен жас кезімде әлі тәжірибесіз кезімде осы ғылым білімдер болмады, менен ерте үйлендім дағы, мен осы үйрендім үйтем бүйтем деп жүргенде бала шағам өсіп кетті ғой, сондықтан біраз пробелдар кетіп қалды. Сондықтан қолдан келсе сол нәрсені негізі үйрету керек. Мен енді қазір әлі де іздестіріп бүйтіп бүйтіп күресемін деп ең кішкентай балам алды да әлі үлгіремін, осыларға тәжірибе жасайын деп жүрмін ғой енді. Сондықтан үлкендеріне задним числом болса да үйретеміз. Мына нәрсені үйреніп ал, әдеп деген бұл бір тәж, төбеңе қойда кете бер дейді. Руминің сөзі ғой енді, ол тағы бір сөзінде айтады, мен өзімнің ақылымнан сұрадым, иман деген не деді дейді. Ақылым жүрегімнің құлағына келді де, иман деп жүргенің әдеп қой, әдепсіз адамда иман жоқ деп айтты дейді. Енді қазақтың мақалына қара,
ғылым, білім мың саты, 999-ы әдептен тұрады. Біреуі ғана дүниенің ілімі деп айтады. А қазір мына адамдардың енді өзінің балашағасы 15-16-ға толғаннан кейін өзінің балашағасымен дұшпан ғой қазіргі ата-аналар. Қырлатта жатады. Не үшін? Әдеп деген мәселені, ей, мына шешең кіріп келген кезде аяғын жинап ал, әкеңмен шешеңмен сөйлескен кезде бір тон одан төмен ал, жұмсаған кезде қазір деме деген сияқты нәрселерді, сосын әкешең сөйлеп отырған кезде сөзін бұзып жарып кіріп кетпе, саған сөз берген кезде ғана сөйле деген нәрсеге бір күні бәрі қайтып келеді деп ойлаймын адамдар. Себебі ойбай үйтіп әдеппен өсірсек бала қысылып қалады екен, ойын айтамайды екен, Америкадағылар сонда әдептің жоқтығынан жаңағыдай ойын ашық айта алады екен, содан ғылым дамып кеткен екен деп сондай өтірік иллюзияға ұрынды ғой. Айналайын, Американың дамуы демократиялық системаға байланысты ғой. Ол жердегі оған вообще қатысы жоқ қой. Ол жерде кәдімгі билік бөлінісі деген бар, партиялар кәдімгі сайлауға түседі, оны ауыстырып отырады адамдарды. Қазақстандағы қазақтардың ойының маталып ойын ашық айта алмай қалған себебі әдеп ғылымның күштілігінен емес, қазақтың өзінің қолында билігі жоқ қой. Соңғы 300 жыл тек отарда отырғымы, соңғы 30 жылда билігін алып бірдеңе айтады екен деп еді, мына маргинал қазақтар жаншып тастады. Сондықтан бұндай далбаса әңгімемен көтере алмайды екен. Сондықтан қазір енді әдеп жанама түрде сіңу керек болса, қазір 6 жасар тақыр басқа да күн бағыс, оны крючокқа түсіріп алдым мен, айтпақшы 6 жасар баламды. Телефон бер дейді ғой ойнауға. Берем дедім бір шартпен. Күніге бір тақпақ жаттап отырасың дедім. Жаттағысы келмейді ғой. Мәйтін онда телефон жоқ. Сонымен енді ол екі күн болды менен телефонды алып ойнап жүр. Жаңа келіп маған емтихан тапсырып кетті. Қара жер төсегі бар, оның есебі сәбізді көп жесең бойларың өседі деді. Молодец, мә, жарты сағатқа ойнады. Езіне өстеп кетіп бара жатыр. Сондықтан бәрібір ата-ананың қолында пока рычаг бар. Мейлі ол телефонмен қызықтыра ма, жоқ ақшамен қызықтыра ма, жоқ харизмасымен оны жанши ала ма, әкелік үлкендігін пайдалана ма. Балаң 13-14-ке толғанға дейін осындай жырлармен, қиссалармен әдеп ғылымын сіңіріп тастасаң, рахат қой, әдепті бала, әдепті қыз деген. Сондықтан егер мен болашақта бір проблема орнатын болсам, әдебі жетіспей қалған балашағамның әдепсіздігіне мен қайғы қасірет шегемін. Ал егер қартайғанда мен егер бақытқа батам дейтін болсам, әйеліміз екеміз аман болса қартайсақ, онда балдарыма сіңірілген әдеп қана алып шығады. Мен олардың мына светский білім мен алып шығады дегенге сенбеймін мен. Ол бәрібір ол білім деген нәрсені ол сен қаласаң да қаламасаң да қоғам үйретіп жібереді да просто. Сен иә, бәрібір мен бір балам айтишник боламын деп жүр мысалға, бәрібіреуі мысалы экологияны оқимын, химияны оқимын деп жүр. Ол бәрібір оқып ол, мен оқы демесем де ол бәрібір заманнан қалып бара жатқан, далада қалып бара жатқан білгеннен кейін ол тапырақтап оқи береді. Көрдің ба? Мотивацияны олар өздерінің өздері алып жатыр қатарынан қалмау үшін. Ал әдепті оны маған үйретуге тура келеді. Сондықтан бір шетінен қазіргі ата-аналардың қалай азап шегіп отқанын мен өте жақсы түсінемін. Біріншіден әдеп ғылымын үйрететін аталар, әжелер институты кетті, өліп қалды. Одан кейінгі ұрпақ буын әдеп деген ғылымды мүлдем керексіз, артық жүк баланың жаңағыдай матайды. Одан да жаңағыдай орыс мектеп оқып алып артылдап жаңағыдай көрінген жерде осы шайқап осы жаңағыдай бетпақтан сөйлей берсе сол бір керемет, бір оның бір болмысы ашылған сияқты бір иллюзияға маталып қалды ғой енді. Енді мен ол вариантты қолдануды ұсынбас едім. Илон Маск дамып қаяққа ұшса ояққа ұшсын, тағы маған десе 5-6 планета тауып алып ұшса берсін, бәрібір бақытты өмір сүремін, өзімнің осы бала шағамның қызығын көремін деген ата ана әдеп ғылымын жүйелі түрде үйретумен ғана аман қалады, басқа жол жоқ деп ойлаймын өзім. Болды, жақсы, рахмет аға. Болды ғой, дейме ау? Бар ма? Болды ма, бар ма? Сұрақ бар, иә, сұрақ бар. Бір кісі айтады, мамандығым театр актрисасы дейді, бірақ мамандығымның мәнін көрмеймін.
маған қарағанда педагог мұғалімдер, жаңа педагог мамандар қоғамға көп пайда тигізетін сияқты дейді. Мамандығымды өзгертсем бе екен, не ақыл кеңес қосасыз дейді сізге? Осы кісіге не айтамыз? Бұл жерде бәрін жіберетін қателігі бар. Бұны логотерапияда да бәрін де айтады. Бәрінің қателесетіні қоғамға пайдалы мамандық оқымаппын. Мұғалім, доктор, сосын жағы рухани қызметкерлер өмірдің мәніне батып қалады деп айтады деп. Мына кітапта да соны жазып отыр жаңағы. Мен дайындалдым ғой, мен оқыдым ғой соның ішінде. Айтады, айналайын дейді. Таш жүрек мейірімсіз доктордан дейді. Жүрегі жұмсақ сенің жатқан палатаңның полын тазалап, қалай жағдайыңыз, бүгін жақсыз ба деп бір ауыз жылы сөйлеп кететін медсестра елі болмаса ана техничка бар ма, сол миллион есе өмірде мән тауып тұр дейді. Жалпы өмірдің мәні ол мамандықтың ішінде тұрмайды. Ол мамандықтың өзі сағатпен жүріп тұрады ғой, иә. Мысалға егер мұғалім өзінің сағатын беріп болды 45 минут өзіне тиесілі, енді сол біткеннен кейін тағы да ар жағында мен бір нәрсе қосымша үйретейінші сендерге, тағы да бұрынандай әдет қылымын үйретейінші деп тағы да ар жағынан бір уақытты алып қалып өзінің семьясына бөлінетін уақыттан балдарға бөлсе, ол мән сол жерінде ғана тұрады. Ал енді ол сен сағатпен беріп мектептің ішіндегі міндетіңді атқарған, ол сен міндет қыла алмайсың ешкімге, себебі осы ол үшін саған айлық төлеп жатыр. Дәл сол сияқты хирург, врач та келген ауруды тастап қашып кетпей, ұйқысы кеп өлейін деп тұрса тоқтай тұр, мынаған да бір көңіл бөлейін деп егер сол үшін күресіп жатса, ол сол жерде тұрады. Сондықтан енді жаңағы мына кітапта берген енді жаңағы рухани лидерлер, діни бір, енді бұлар енді американы жазып отқаннан кейін барлық діни орталықтардың жетекшілері деп айтады ғой, миллион түрлі дін бар ғой енді. Ал бізде ол көбіне адамдар бір мешіттегі бір діни лидерді айтуы мүмкін. Бірақ қазір сен мұғалім дейін десең, мұғалім мән табады дейін десең, ең мәнсіз мамандық қазір мұғалім болып кетті Қазақстанда. Оларды әсіресе ана балдардан ақша жинап жексұрын болғандары бар. Сосын сайлаудың кезінде ана жалған бюллетенді жәшікке саламыз деп мемлекеттің ішіндегі надандықты, саяси сауатсыздықты және авторитарлық режимді нығайтып жіберуге мұғалімдер тікелей атсалысты. Сондықтан мұғалім болу арқылы мен өмірде мән таптым ба, жоқ әлде саяси қылмыс жасап мен күнәға батып ертең сол бюллетендерді жәшікке тықпалап салғаным үшін Құдайдың алдында жауап берем ба деген мәселе бар ма? Ол мен егер мен дінге сенетін адам болсам ақиретте сұрау болады деген, сол жалған бюллетен салып адамдардың дауысын ұрлаған мұғалімдердің бәрі тұтылуы керек. Біреуін жібермейді Құдай, себебі ол да қоғамға тікелей әсер етіп отыр. Көрдің? Енді врачтар, ал қазір Қазақстанға барсаң врачтар ақша бермесең саған қарамайды, ақшаң болса адамсың, ақшаң болмаса адам емессің деген әңгімені екінің бірі айтып жүр Қазақстанда мысалға. Оны қалай қыласың? Сондықтан мен актриса едім деп отқан түсініп тұрмын енді. Ол енді ана жерде жас кезінде өзінің жаңағы Голливудтың киноларына түсетін бір керемет жаңағы актриса боламын деп армандап, жаңағы рекламаларды көріп алып келіп жүргендікке оқып, одан кейін бітірген кезінде көзіндегі розовый очкиін шешіп Алматының драма театрына барып, сол жердегі жағы репертуары шектеулі спектакльдер кіріп, оның өзінде де ол эпизодта ойнайтын жерді қалып кетіп, содан енді азап шегіп жатқан бір актриса болса керек деп ойлаймын. Енді андай басты рөл ешқашан оған тимеген болса керек, енді бүкіл өмірі сол эпизодта өтіп кете ма деп қайғырып тұрған біреу болуы мүмкін. Бірақ Алматыда бір драма театрда бір актриса бар, ол осы карьера қуам деп тұрмысқа шыға алмай қалған. Мен оны тікелей танымаймын, ортада бір адам бар оны танитын, сол айтады. Ақыры бәрібір мен актриса болып қатырмадым, не семья құра алмадым. Есесіне мен жетім балдарды үйлендіріп, жетім балдарға бір нәрсе үйретумен мән табамын дейді. Ол бос уақытын бәрінде детдомға барады дағыны, өзінің өмірден көрген, білген, түйген тәжірибесін бәрін, әке шеш жоқ, жетім балдарға үйретеді да, солар үйленетін кезде қалай жар таңдау керек, тіпті ақшасы болса соның тойына кафе ұйымдастыра ма, сондай бірдеңелер бар. Енді жаңағы актрисаның өмірі
жетімдер үйіндегі ата-анасы жоқ балдармен біте қайнасып кеткен, осы үйтіп өмірін сүріп жатыр. Ал енді Атырауға барған кезде мен тағы бір актрисаны көрдім. Оны ажырасып, өз 40-қа тақағанда ол, жаңа өз екі баласымен бар, қалған екен үш баласымен. Ол келді дағына айтты, мен енді бәрібір маған, ол енді Атыраудың драма театрында ол қайбір рөл ойнап жатады енді, қиын ғой. Ол бірақ мынандай дикция қоя алады, әдемі әңгіме айтуды қатырады мысалға. Ол айтады, мен мына кітаптарды сатып алып, қисса айтатын үйірме ашамын дейді. Сөйтіп өзімнің артистік қабілетімді ана балдарға беремін дағыны, олар осы әртіс өнерін үйренумен қатар жандай мәнерлеп сөйлеу ма, мәнерлеп оқу ма, я қиссаларды енді бір артистичні әдемі қызық қылып айту үшін бұл соларға өнерін үйретіп, соны ақша таппақша. Жарайды, мақұл дедім. Мен дәл қазір одан білмеймін, ол қаншалықты ол адам жинады, қаншалықты ол өзінің жағдай қайғысынан құтылған. Бірақ ол өзінің жағы сахнадағы көрсететін өнерін ол қиссаға салып жіберді мысалға. Сол қисса үйрететін құр жоқ ашып алды. Сондай-сондай нәрселер өте көп та, енді ол әлбетте мамандығын ауыстырамын дейтін болса, ол менің сөзіме қарап тұрған жоқ қой, ауыстыра береді ғой. Бірақ енді актриса болып қалып кетсем, менің өмірім сонымен мәнсіз болып қалады деп тағы айта алмайды ол ана жерде. Бәрі бірдеңе адам шұқылап тауып алады. Кеттік. Енді соңғы сұрағымызды қояйық. Жалпы осы логотерапияны оқып жүрсіз ғой осы Түркияда. Логотерапия сіздің соңғы тапқан ақиқатыңыз ба? Әлде болашақта бұдан да артық теория ілім шығуы мүмкін ба? Енді бұл жалпы өзгермейтін ақиқат. Бұл осымен бітет, бұны мен мөрлеп тастадым. Енді бұдан кейін басқа нәрсе іздемеңдер деп, мәлімдеме жасауға күші жететін бірақ ғылым бар. Ол ғылым дін ғылымы деп аталады. Дін ғана осындай дерзкий заявление жасай береді. Барлық дін сондай. Ал ислам діні Құранға сүйеніп, және өздерінің пайғамбарларының ең соңынан тарихи тұлға болғанын, және оған уақи болған Құран деген кітаптың сақталып қалғанын, оның ішінде инна дина индалла ислам деген, жаңағы Алланың алдында нағыз дін, ақиқат дін ислам деген, сосын исламды мен болып бекіттім, бұдан кейін енді дін жібермеймін, жаңағы хатамын набию пайғамбарлардың тізбегін мен енді түйіндедім деген аяттарына сүйеніп мұсылмандар, болды енді басқа дін келмейді. Ақиқатты іздесең, осының ішінен іздейсің айналайын деген мәлімдемені Құран ғана айталады. Ал логотерапия ол дін емес. Ол светский білім, ол академиялық білім саласы. Сондықтан логотерапия өйтіп мәлімдеме жасай алмайды. Біз соңғы инстанция біз, ақиқат бізде деп айта алмайды. Ол бар болғаны адамдардың өмірден мән табуына септесіп көмектесіп отырған, өзінің заманына лайық жұмыс істеп отырған бір ғылымның түрі. Сондықтан тіпті логотерапияның өзі, сондықтан да соңғы инстанция ретінде мен адамның ар-ұяты деп ала алмаймын. Ар-ұяттың ар жағында бізге команда беріп тұрған тағы да бір жаратылыс бар. Ол тәңірлік әлемде тұрған тәңірдің өзі. Ал енді тәңірмен арада қарым-қатынасты қандай дін арқылы жасайсың, оны сен өзің шешесің. Мен сендерге дін таңдап бермеймін, дінді өзің таңдап ал айналайын дейді. Сондықтан логотерапияның өзі оларға кіре алмайды дағыны болды. Мен дінге сенетін адамдарды қолдаймын, Фрейд сияқты дінге сенген адамды жынды деп есептемеймін. Мен керісінше Құдайға сенетін адамдарды өмірден мән табуына бұл дін жақсы септесет, көп құндылықтар әлеміне бұл айқара қақпа ашады. Сондықтан не ғұрлым сенде иман болса, соғұрлым көбірек мәнді игеріп алатын шансың бар деп қана айталады бұл. Ал енді өз дүниенің ғылымы деген нәрсе үнемі ескіріп жаңарып отыратын нәрсе. Сондықтан Ницшенің айтқан бір сөзімен аяқтаймыз. Адамдардың ең көп қателесетін жері дейді осы жерде дейді. Яғни истина дейді, ақиқат деген нәрсенің антоним ретінде ошибка, қателікті қояды. Мынау мына ақиқат, өрден қателеспейсің. Не жерден қателестің ба? Значит, бұл уже ақиқат емес, ошибка.
Соны не істейді, тоқтай дейді. Біз олай жасай алмаймыз дейді. Біздіңше истина деген, ақиқат деген нәрсе, бір қателікті екінші бір қателікпен ауыстырып отырамыз дейді. Яғни, бір нәрсе келді, біраз уақыт тұрды, егер ол енді қоғамдағы сұраныстарға жауап бере алмай қалып атса, онда оның орнына одан да мықты жаңа шығаптағыны ескісін құрметтеп, зейнетке шығарып салаттағыны орнына жаңасы келеді. Сондықтан дәл қазір Қазақстандағы болып атқан, жалпы әлемде болып атқан адамдардың бәріне мәнсіздік деген, енді 21-ші ғасыр енді бәрі экзистенциалистер айта бастады ғой, мәнсіздік мағынасыз ғасыр бұл деп. Адамдар өмірін қайға жұмсау керек екенін, білімін қайға жұмсау керек екенін, ақшасын қайға салу керек екенін білмей жын болу кәдімгідей далбасалап. Планетаның ана басы мен мына басында далбасалап ұшып кезіп жүр ғой. Нағып жүрген өз түсінбей қалды. Жөңкіліп көшіп отқан бір адам. Сондықтан осы адамдардың бәріне өмірімді қалай тиімді пайдаланамын, қайтсек ақ өлімге аман есен жетіп, бұл дүниені жеңімпаз адамның жаңдай несінде асқақтаған көңіл күйімен салтанатты түрде бұл дүниені тастап шығып кетеміз деген сұрақтарына пока логотерапия жауап беріп жатыр енді. Бірақ енді логотерапияның сәл өміршең болатын шығар деп өзім ойлаймын. Мен себебі бұл бәрібір рухани құндылықтардың көзі ретінде дінді алып тұр ғой енді. Сондықтан бізде логотерапияны айтқан кезінде енді құндылықты қайдан аламыз енді, мына баланың көкірегіне құндылықты қайтып егеміз енді деген кезде логотерапияның теориясын апарып егіп қоймайсың ғой сен бір оқитын балаңа. Сен оған қисса айтасың ғой, ол қисса ол діннің өндірген ғылымы. Сондықтан екеуі бірігіп кетеді қайтадан. А сен дінді айта алмайсың, болды ескіріп деп. А дін ол келсең кел деп тұрған ғылым ғой ол. Қияметке шейін маған дым қыламайсың деп. Сондай. Рахмет аға. Да болды ма? Айттыңыз ба? Қазір мен комментарийді қосып жіберейін. А, көріңіз ба, не деп жатыр екен сіздің жаңағы мына жиналған 800 адамның құдай біледі деп айтайын 500-і сол сені жағалап жүрген бойдағы жігіттер шығар. Қой жоқ, қайда. Ары кетсе болсын бір 250-300 ғана осы сол менің әңгімемді іздеп келгендер ғой сол. Рахмет аға, көп сұрақтарына, көкейінде жүрген көп сұрақтарға жауаптарды алды деп ойлаймыз. Енді осы эфирді бір сақтайын, сосын не істейсіз, қайтадан комментарияға жауап бересіз ба, или осымен эфирді аяқтаймыз ба? Жоқ, қазір міне сәл 5 минут күтейік, одан кейін былай қараймыз дағыны, хош сау бол дейміз, себебі мынандай нәрсе де арай. Жалпы осы біз бір сағат әңгімелескеннің өзінде адамдардың көңіліндегі 1 миллион деген сұрақтарға өз жанама түрде жауап алып кете береді. Сондықтан мұжыңбай сұрақтарды қойып оны соза бергеннен гөрі негізгі мәселелер ашық айтылып талқыланғаннан кейін адамдар әрекетке көшу керек. Болды, мен бұлай істеймін. Аха, балама әдеп үйретемін. Балама мына кітап сияды оқытам, 1000 сұрақты үйретемін, қиссаларды жаттатам деген сияқты нақты қадамдарға кіріп кету керек. Ал егер нақты қадамға бармай, құраншын сыпырғы жайлы айтшы, анау жайлы айтшы, шырақ жағатында тұрлы айтшы, шиырп беріп тұрлай, от соң отыра бересің онда қияметке шейін. Не дейді мен жерде? Мұны кепті ғой бір сұрақ. Отбасы хрестоматиясының кітаптарының қайсысын бастап оқу кеңес бересіз дейді. Ол адам жасына байланысты нәрсе ғой. Иә, ол өзі вакуумда тұрған адам болса 30-да, ол өмірге ғашық болу, сосын жаңа өркениетті адам логотерапияны оқиды. Жоқ, мен балам үшін дейтін болса, ол онда әлдейді нәпсіға деймен салт дәстүр сөйлейтін алады. Жалпы өзі бүкіл кітап комплект алған кезде 23 мың ба, 25 мың теңге ма өзі? 23 мың болады. Бір комплектін алғандығы үшін 10% жеңілдікпен береміз. 20 мың 700 теңге болады. Иә, сондықтан осыны мына оқырмандар ойлауы мүмкін да. 11 кітап болады ішінде. Ооо, міне мынау адамдар ойлауы мүмкін, мына жерде кітаптың бәрін сатып алса ғой бір 100 мың 200 мың теңге болып кетеді деп. Олай емес, мына жердегі мына арайларын сатып отқан кітабының бәрі қосылып 23 мың теңге болады. Сондықтан 23 мың теңге оның бәрін бірақ алуға болады да. Иә, мына 2014 жылы Түркістанда семинарларыңызда болып
түсінбеген едім дейді. Енді 2014 жылы оқысын түсінбейтін жөні бар, себебі логотерапияның өз кітап болып жазылып, біздің түсінгеніміз 2017-2018 жылғы. Сондықтан... Қой. Енді ше? Эфир сақты енді. Я, енді болды, енді дұрыс болды. Неге тренингтер өткізбестер дейді? А мына қазір көріп бар, я, осы сұхбат тренингті несі кем ал? Осы тренинг деген. Жоқ, бұлардың сұрағында тренинг деген міндет түрде ақшаға өткізу ғой, дейме? Солай ма? Мен тренинг деген не екенін түсінбеймін, мен білмеймін. Себебі мен тренинг өткізейін, соны үйренейін деген адам емеспін. Менің есіл дертім мынау Қазақстанның қоғамындағы жойылған құндылықтарды қайтып орнына алып келсем, сол жолда жоғалған құндылықтарды тезір жинап алсам деп оқып, соны кітап қып шығарып атқан адаммын. Сондықтан мені тренинг өткізетін адамдармен шатастырмаңыздар. Ал енді осыны түсінейінші дейтін адамдар болса, онда осы лекция жетет бәріне. Сондықтан мен тренинг өткізуге бір грамм желанием жоқ, және қызықпаймын оған. Ой, осылай эфирге шығып, жауап беріп, алтын уақытыңызды қиып жатқаныңызға да рахмет. Мың миллион шаруаңыз бар екен, білеміз ғой. Иә, мен жұмысым өте ауыр, мен ойлануым керек дегенде ғой. Так, жүрегіңіз тыныш бола ма? Немесе дәл осы күндері сіздің жүрегіңіз тыныш па дейді. Енді жүрегімнің тыныштығын күзету үшін амал әрекет жасайсың ғой, енді діни құлшылық сол үшін керек қой, оны айтпаймыз. Ана бойдағы жігіттер парақшаңды сұрап жатыр, оған өзің жеке жауап бересің. Инстаграмға кіріңіз. Бұл бойдағы жігіттер, бұл Арай деген нағаша атасының қолында өте қатаң тәрбие алған өте әдепті қыз, бұл инстаграмда іші жауап бермейді. Аға бітеді. Так, иә, не дейді? Балаларымызды кез келген лагерге жіберуге қорқамыз. Не тәрбие көреді деп, сол үшін уайымсыз жіберетін құндылық игеріп, келетін лагер керек. Қайтеміз дейді? Оны сенің жекеңе шықсын, ол жерде Сейілбектің номерін бересін, Сейілбек екеу келсет болды. Ол оны Сейілбек айналысады. Аға, жақсы. Болды ғой деймін, қалғаның, қалған существенный сұрақ жоқ қой деп ойлаймын, қалғаның бәрі жаңдай жеңіл әзіл қалжың, сосын жағы менің шашма неме тиісетін мынандай қиындық сұрақтар бар екен ішінде, енді оның жағы бұралық сөз күлмекке ғана жақсы деген, енді күлкі үш арыстың біреуіне жатады, біздің жерде оларды оқып күліп отыратын жағдайымыз жоқ, осымен эфирді бітірейік. Жақсы, аға, рахмет, алтын уақытыңызды бөліп, көп үйде жүрген көптеген сұрақтарға жауап беріңіз. Көп-көп рахмет, келесі жолыққанша. Аха. Сау болыңыз.